Сіздер үшін көрейік. 8 айлық жүктілігінде олимпиадаға қатысып, елді таң қалдырған малазиялық спортшы Нур Сурианидің мұндай әрекетіне тек жүрек жұтқандары баратыны анық. Ал негізінде медицинада жүкті әйелге спортпен шұғылдануға рұқсат жоқ. Оның ішінде волейбол, баскетбол, футбол секілді ұжымдық ойын түрлерімен қатар сноуборд, велоспорт және атта серуендеуге қатаң тыйым салынған. Бірақ спорт денсаулық кепілі. Әсіресе әйел адам үшін дене бітімінің түзу әрі бір қалыпты болуы қандай жағдайда да бірінші орында. Әлбетте, шектеу қоймаймыз. Тек жүкті әйелдерге кешенді таңғы гимнастикамен шұғылданып, жаяу жүруге кеңес береміз. Сондай-ақ, жүзумен айналысуды айрықша қолдаймыз. Қазір құрсағында сәбиі бар аналардың көбі артық салмақ қосып алмауды жиі ойлайтын болды. Медицина мұның анаға да баланың жатырда тым өсіп кетпеуі үшін де маңызды екендігін алға тартады. Осы орайда мамандар ананың бойы мен салмағына қарай арнайы индекс құрады. Бүгінгі кейіпкеріміз Гүлнұр жүктілігін білген бойда есепке тұрды. Сол мезетте оның алдымен бойын өлшейді. Егер бойы 152 сантиметр болса, одан тура 100-ді алып тастаймыз. Сонда сіздің негізгі салмағыңыз 52 келі болады. Бірақ Гүлнұрдың салмағы небәрі 40 келі екен. Ондай жағдайда 20 келіге дейін салмақ қосуға рұқсат етеміз. Ал егер тиісті салмағы қалыпты болса, тек 15 келіге дейін рұқсат беріледі. Жүкті келіншектің онсыз да артық салмағы болса, онда 10 келіден артық қосуға болмайды. Недобор веса мы разрешаем набрать 20 килограмм. Мамандар артық салмақ кезінде тамақ рационына қатаң талап қояды. Бірақ салмағыңыз 52 килограмм болса, ағуызы мол жұмыртқадан бастап, барлық жеміс жидектерді тұтына беруге болады. Алайда ұн, қант, тұз мөлшерін барынша азайтқан жөн дейді. Сондай-ақ жүктіліктің 3-ші айынан бастап йогаға бару пайдалы. Әуезді әннің ырғағы денеге еркіндік сыйлайды, ал оның бас тартықшылығы тыныс алу жолдарын жақсартады. Сезім, қиял, ой арқылы баламен тілдесуге де мүмкіндік береді. Мұнда алдымен ішіңізді төменнен жоғары қарай уқалаймыз, яғни балаға сигнал баруы керек. Толғақ кезінде белге қатты салмақ түсетіндіктен арқа, бел омыртқаны шынықтырып, жиі жаттығу жасаған жөн. Бір сөзбен айтқанда, босану процесі жеңіл өтуі үшін жаныңызбен бірге тәніңіз де дайын болуы керек. Жүктілік кезіндегі фитболдың көмегі зор. Яғни отырып жиі қозғалыста болу керек. Ол барлық буындарыңыздың босауына себеп болады. Екінші, тізеге отырып, топқа жатып, кешенді жаттығулар жасаймыз. Ал әне-міне дегенше 4-ші сәбиін дүниеге келгелі жүрген Нұрбақыт ешқандай фитнес залдарға бармай-ақ, үйде де дене бітімін сақтауға болады дейді. Жалпы спортпен айналысатындай уақытым да жоқ. Таңнан кешке дейін жұмыста боламын. Қазіргі балаларым сабақ оқиды, 4-ші сынып, және 1-ші сыныпқа бардық, нолевойға бардық. Соның өзі маған спорт. Қазіргі интернеттің дамыған заманында мен интернеттен жаңағы жаттығулар беріледі күндіге, 30 күндік жаттығу. Соны басып аламын да, сол арқылы күнде маған тапсырма беріп отырады. Сол тапсырманы орындап, өзіме салмақ тастауға көмектесемін. Иә, ең бастысы ана мен бала физикалық әрі гормональды тұрғыда үнемі байланыста болуы қажет. Бастысы, біз айтқан ережелерден бөлек, артық ойлардан ада болсаңыз, өмірге сау да саламатты ұрпақ әкелеріңіз сөзсіз.